İsağılı Karış Salası'nın ardagere, oğlısının Respublikanın belgili azamatı, ardagere ağamız, arnayı gelip otur, söz sizlere. Armıslar ardaqta ağayındar, bugün şınlığında aymağımızda, onun içinde jabarğında bir kuanıştı. Sert gün deb aytsak bolat. Toluk. Mana özü Almaştan menimizin Joltajan senin kiyin söylüwdi kıyın endi. Sen endi elge ortak azamatsın. Jaŋa spektaklde kördük, öte bir mağanalı mazmunda ötken jasalgan. Jäken turalı endi şunun bir adilik şunu aytayım, men kiyin kezi tanıstım. Jerles ekenimizdin, tuus bawır ekenimizdi kiyinde bildik. Ya degen men o kezde Jäkeңнің енді сол мына Өзбекстан көрші сол жақта екенін әлгі сыбырлаған Құдай есіме ма дейді, осында Сәдібек Балтабай дейтін Балтабайұлы деген бауырымыз дүниеден озып кетті, осы ел білет жақсы. Сол кісіден көп естіп, сол кісі арқылы біз Жәкеңмен араластық. Енді жаңа барлық өмір дерегін мынау іріміз туралы айтты ғой. Енді бір Алланың сәтін салып, Жәкеңнің осы туған елге деген, туған жеріне деген бір жүректегі несі сол бір болмаса 300 талапкердің ішінде, енді оның ішінде не бір сәулетшілер бар, тіпті жеде осы бүкіл есенге неге ортақ белгілі азаматтар болды. Соның ішінде Жәкеңнің сол арамызда бірінші орын алуы нағыз, ол енді бірінші орынды босқа нетпейді ғой. Енді ол кезде де мықты сарапшылар бар, қазаққа киелі барлық элементтің сонда болуы, сол Жәкеңнің бір жүректен шыққан елге деген сағынышы ғой деп мен ойлаймын. Осы бүкіл қазақ елі қуанды деп айтсақ артық болмайды. Осы ағайындардың, туыстардың сол кездегі бір қуанышында мен шек жоқ болды деп айтсам артық айтпаймын. Сосын енді мынау қазақ өзі не дейді, әлгі орамал тон болмай жон болады дейді. Сондықтан мынау біз Жәкеңе мына інілерінің атынан бір шапан жасап па деп жатырмыз. Ертең қызылорда, ертең Алматыға, отызында Жәке Алматыға да барады жігіттер, Астанаға деген, оны да ескертіп қояйық. Сондықтан мына шапандарды сатып беріңіздер. Жігіттерде мінгізген бір аты бар. Жолдайжан, а Жолдайжан, біз мына бір енді қазір зейнеттегі азаматтарымыз ғой енді. Менің бір досым бар, Қамбар деген, айтатын еді, ертеректе осы ағайындар бір не болсын әлгі. Бұрында болған ғой енді, ол қазақ жара жалғызсыз жүрмеген ғой. Сол бір тойға барып, біреу жаңа атан түйе, біреу ту бие, біреу бір нәрсе атап жатқан ғой бір тойға, қызықсыққа барып. Осында мына Дулат ініміз отыр енді. Сөйтсе Дулсаған бір білмеймін енді, үлкендеу кісі ма, Зейнет па, ол кезде жұрттың бәрі де жоқ қой. Сөйтсе бірге барған ғой ана кісімен, сөйтсе әй шырағым ай, мен енді бір қылды деп жазып қойшы дейтін көрінеді. Сөйтсе мына жағы қылдысы ешкі екен. Енді анараға ешкі деп айтуға ұялған ғой енді. Соғыса ат болмаған тай бар енді, өзіңе бір тай мінгізсек деп тұрмын. Рахмет Дайрабайға. Келесі құттықтау сөз Евразия Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің факультет деканы, құрылыс сәулет факультетінің деканы, ректор арнайы жіберіп отыр бүгінгі шараға. Темірхан Әнафияұлы Толқынбаевқа беріледі сөз.
Құрметті жерлестерім, алдарыңызда көргеніме қуаныштымын. Мына кешегі пандемиядан аман шыққан жүздеріңізден ешқашан күлкі кетпесін. Аман сау болдыңыздар. Алдарыңызда балалық өзімнің Жаңақорған топырағына басым деп сәлем беремін. Мына бір дүбірлі жиын басталып кеткенде, сонау Астанадан аттерлеп келіп отырмыз. Жаңа бір жаңа өшірден жақсы бір ән шылқарды. Қаратаудың бөктерінде қанат шайып көккерле бабалардан қалған белгі Жаңақорған, Жаңақорған деп шырқаған тамаша өлке небір жақсы мен жайсаңдарды берген өмірге. Сол азаматтардың арасы небір абыздар өткен, абыздар артамызда, артақ ортамызда жүр. Солардың мінекей сол ұрпақтары жалғасып келе жатыр. Мен де осы Жаңақорған ауданының Қанды деген ауылының тумасы боламын. Білесіздер, білесіздер. Мен де сол мектебін бітіріп 1979 жылы елден кеткенмін. Содан бері жер танып Қазақстанның алты облысында қызмет жасап жүрген азаматпын. Жүрегімнің түкпірінде Жаңақорған десе дірет, ол ауданымызға көзімізден жас шығып қарайтын азаматпыз. Бүгінгі мынау келген біздің басты мақсатымыз алаштың азаматы, соның ішінде бүкіл Қазақстанның мақтанышы Жандарбек Мәлібекұлы ағамыз. Біз қошеметтеп келіп отырмыз. Жандарбек Мәлібекұлы бұл бүкіл Қазақтың мақтанышы. Еуразия ұлттық университетінің профессоры болып қызмет жасайды. Біздің басшымыз Ерлан Баташұлы бұл кісіні өте жақсы көреді. Мына ардагерлер ақсақалдар отыр, ертіп барлық жерде көрсетіп осындай ақсақалдың істеген ортасын біз мақтан тұтамыз. Тек қана биыл Еуразия ұлттық университетінде 215 бала сәулетші боламын деп түсті. Кешегі қазақ балдары космонавт болсам, экономист болсам, заңгер болсам деуші еді, осы кісінің тек қана бет бейнесін көріп мен сәулетші боламын деп 215 бала келді. Міне бұл деген мына өркендеп жатқан қазағымызға, қазақ еліне деген мақтаныш, міне бұл деген үлкен қуаныш. Ал енді сол қазіргі Евразия ұлттық университетінде 30-шы наурыз күні дүрілдеткен той етіп үлкен ғылыми конференция өткелі отыр. Оған мемлекеттің хатшыдан бастап мемлекет басшысының құттықтау хаты мүмкін өзі келіп қалар. Үлкен дүбірлі тойымыз бар, соған мына аудан басшылардан бастап өздеріңізді ағалар шақырамыз. Мына бүгін тойды жасап отқан, мен айтамын, қазақта сөз бар, көрегендік тектілік дейді. Міне сол көрегендік тектіліктің белгісі, өзінің білігімен, біліктілігімен ауданды бір емес екінші рет келіп өздеріңіз ортақ тілектеріңізбен, ниеттеріңізбен бастарып отқан аудан басшысы ұрысқыласымды университет басшылығы атынан білдіргім келеді. Сондықтан да мынау біздің Жандарбек Мәлібекұлы өзінің көптен жоқ ойында жүрген арман еді. Евразия ұлттық университетінде 30-ы күні үлкен ғылыми орталық ашылады. Ол орталықтың мақсаты, жаңағы айтты ғой, бала кезден арманым деп, бүгісінің бала кезден тағы арманы ұлттық мына сәулетті жаңарту, еліміздің мәдениетіне ұлттық сипат беру, болмысын жастарға беру. Сол ғылыми орталықта бірнеше бағдар бар, соның ішінде мүсін жасау, мынау кешегі бабалардың тарихи ескерткішін қалпына келтіру және мына бұлттың ойтек орталықтың жұмысын жаңарту және басқа бағдарға бұл кісілерге үлкен мән беріп біз орталық ашып отырмыз. Және де Евразия ұлттық университетінде кеше біз санын алып жатырмыз, 17-ге жуық біздің осы Жаңақорған өлкесінің азаматтары оқиды екен. Міне соған Евразия ұлттық университетінде мен өзім мынау ғылыми кеңестің мүшесі ретінде, басқарманың мүшесі ретінде солардың әлеуметтілігі төмен азаматтарға жағдай жасаймыз. Олардың оқу үлгеріміне, тұратын жағдайына мен осыдан кейін аталар болса кездесуге дайынмын. Оқып жатқан азаматтардың ешқандай несі жоқ, мен өзім жаңағы нелерімді беріп кетемін, контрактім. Біз оқып жатқан сол 17 студентті өз қамқорлығымызға алып отырмыз. Және де Жандарбек Мәлібекұлы жақында ғана міне мемлекет басшысының алды мемлекеттік стипендиясының иегері болды. Сол өзінің зейнетақысынан бөлек ол осы әлеуметтік төмен екі студентке өзінің стипендиясын тағайындап отыр. Осыны да Жаңақорғанның түлектерін біз арасынан таңдап беріп отырмыздың комиссияның шешімі бар. Және осы Жаңақорған агломерациясының дамуына сол жердегі азаматтардың дипломдық жобасында бұл үлкен жұмыс жасап жатыр. Ал енді менің келгендегі мақсатым мынау 25 мыңға жуық оқушы жаңағы білім алып жатқан, 3000-ға жуық үлкен азаматтар еңбек етіп жатқан Қазақстанның нөмірі бірінші жоғарғы оқу орнының атынан сіздерге ыстық ықыласымды және сол университетті басқарып жатқан қазақтың бір тамаша азаматы, Қазақстан Республикасы Ғылым академиясының академигі, мемлекет және қоғам қайраткері
Ерлан Баташұлы Сыдық Мырзаның ыстық сәлемін жеткізгім келеді. Міне осындай өзінің біліктілігі мен азаматтығымен бастап атқан аудан жұртшылығына, ауданның басшысына мына өзіміздің сый сияпатын университетіміздің де гербін табыстауға рұқсат етіңіздер. Университеттің атын алған бұл енді бәріңіздер білесіздер деп Гумилевтің қандай азамат екенін жалпы осы түркі әлеміне Қазақстан жалпы біздің Орталық Азиядың көзқарасын білесіздер. Міне осы энциклопедияны өзіңізге табыстағым келеді. Және де университетіміздің талпынысы дүние жүзіндегі 300 оқу орнының қатарына кірсек деген біздің мақсат міндетіміз бар. Міне ректор мырза сол бүкіл дүние жүзі университеттің өзінің ойын мақсатын айтқан мына өзінің тілегін беріп отыр сізге. Тағы да осындай ректорымыздың ыстық ықыласын мен мына Жандарбек Мәлібекұлының кіндік қаны тамған екпінді ауылдық округінің әкімі Қайрат Қожамжар мырзаға тапсырғым келеді. Жәкең Жаңақорған десе жүрегі дүреді, екпінді десе ел тынып отырады. Екпіндінің әкімін ортаға шақырамыз. Барлықтарыңызға рахмет. Әр қашанда қасиетті Жаңақорғанның топырағында тек қана жақсылықта қуанышта келейік, тойда келсек. Рахмет. Темірхан Әнапияұлы.